Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгін қаңтардың 11-і. Сабақтың тақырыбы отбасым өнерлі. 4-ші бетте. Отбасым өнерлі, искусственная семья. Семья в первом лице стоит. Жаңа сөздермен жұмыс жасаймыз. Өнер, искусство. Белгілі, известный. Зергер, ювелир. Сырға, серги. Күміс, серебро. Кілем, ковер. Көрме, выставка. Ою, узор, орнамент. Есіне сақта. Запомни. Слова личными окончаниями первого, второго, третьего лица. Третье лицо личное окончание не имеет. Мен өнерлімін, я искусный. Сен өнерлісің, ты искусный. Сіз өнерлісіз, вежливая форма. Вы искусный. Ол өнерлі, он или она. Он искусный, она искусная. Біз өнерліміз, мы искусные. Сендер өнерлісіңдер, вы искусные. Сіздер өнерлісіздер. Обратите внимание на окончание вы. Олар өнерлі. Біз қатыстық, мы участвовали. Сендер қатыстыңдар, вы участвовали. Сіздер қатыстыңыздар, вы участвовали. Олар қатысты, они участвовали. Тірек сөздер. Эти слова нужны для перевода текста. Киім тігеді, шьет одежду. Пианинода ойнайды, играет на пианине. Домбыра тартады, играет на домбре. Ән айтады, поет песню. Оқылым, айтылым, чтение, говорение. 5-ші бет, 2-ші тапсырма. Оқы, прочитай. Өз отбасың туралы айт. Расскажи про свою семью. Менің отбасым өнерлі. Моя семья искусная. Атам белгілі зергер. Дедушка известный ювелир. Ол кісі күмістен сырға жасайды. Он делает из серебра серьги. Әкем домбыра тартады. Папа играет на домбре. Ағам суретші. Старший брат художник. Інім ән айтады. Братишка поет песню. Анам киім тігеді. Мама шьет одежду. Мен пианинода ойнаймын. Я играю на пианино. Біз олар өнерлі отбасы байқауына қатыстық. Мы участвовали на конкурсе «Искусная семья». Біз 2-ші орын алдық. Мы заняли 2-е место. Сұрақтарға жауап береміз. Оның отбасы қандай? Оның отбасы өнерлі. Оның атасы зергер ме? Атам белгілі зергер. Ол неден сырға жасайды? Ол күмістен сырға жасайды. Әкесі не тартады? Әкем домбыра тартады. Олар қандай байқауға қатысты? Олар өнерлі отбасы байқауына қатысты. Оқу тапсырмасы 6-ші бет, 4-ші тапсырма. Көп нүктенің орнына тиісті қосымшаны қойып жаз. Вместо точек вы должны ставить нужные аффиксы. Либо окончания, либо суффиксы. Ол өнерлі отбасы байқауына қатысты.
Атам күмістен сырға жасады. Анель ән айтты. Анам киім тігеді. Өнерлі отбасы байқауына қатысты. Ол өнерлі отбасы байқауына қатысты. Анель атасымен көрмеге барды. Теперь проверим свои знания. Заполняй диаграмму. Атам белгілі зергер. Әкем домбыра тартады. Әкем домбыра тартады. Әжем киім тігеді. Анам пианинода ойнайды. Ағам суретші. Інім ән айтады. Сонымен балалар, сабағымыз аяқталды.